Абай облысы бойынша экология департаментінің ұйымдастыруымен Орт Cleanup Day бүкіл әлемдік тазалық күніне арналған кең көлемді экологиялық акция өткізілді. Семей Знаменка тас жолының бойы әдеттегідей қозғалысқа емес үлкен тазалық науқанына куә болды. Таңғы сағат 9-дан бастап жол бойына жиналған қала белсенділері, өнеркәсіп қызметкерлері қолдарына қолғаптары мен қаптарын алып тазалық жұмыстарына кірісті. Бүгін экология департаменті мен экология және табиғи ресурстар министрлігінің бастамасымен 20 сентябрь жалпы дүниежүзілік тазалық күні қарсаңында сенбіліктер өткізілуде. Бұл сенбіліктерге енді тек департамент мамандары емес, одан бөлек ертіс бассейндік инспекциясының мамандары қатысып отыр. Сонымен қоса жеке кәсіпкерлік субъектілерінің атап айтқанда Приртышский бройлер құс фабрикасының өкілдері қатысып отыр. Сонымен қоса Силикат жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің өкілдерінің қатысуымен сенбіліктер өткізілуде. Енді мына сенбіліктер тек осы локацияда емес, бүкіл қала бойынша жүргізіліп жатыр. Бұл енді сенбіліктерге тек мемлекеттік органдар емес, одан қоса волонтерлар қатысып жатыр. Сонымен қоса квази госсекторлар. Енді мынау сенбіліктер бойынша біз халықты хабардар еткен болатынбыз. Әлеуметтік желілерден жарияланған болатын. Бүгін жалпы дүниежүзілік тазалық күні екенін атсалысуға шақырған болатынбыз. Енді бұл бәрі енді осы сенбіліктің қорытындысы бойынша анықтайтын боламыз, қанша тұрғын қатысты осы жалпы облысымыз бойынша. Қазір бұл тек Семей қаласында емес, бүкіл аудандарда, сонымен қоса аудандарда да сенбіліктер жүргізіліп жатыр. Енді жалпы айтатынымыз бұл жерде тұрғындарды тазалыққа шақырамыз. Тұрғындар енді қоршаған ортамызға ұқыпты қарап, әркім өзіне міндет тұтып, тазалықты сақтауға шақырамыз. Бұл шараға қала белсенділері, өнеркәсіп қызметкерлері және жергілікті тұрғындар белсене қатысып, жол бойындағы тұрмыстық қалдықтарды, пластик пен басқа да қоқыстарды жинады. Олардың барлығы бір мақсатта табиғатты қоқыстан арылтып, жол бойын таза ұстау үшін бірлесіп еңбек етті. Енді осындай дүниежүзілік тазалық күніне қатысып, Абай облысының экология департаменті бізде осы Семейдің мекемелерін бәрін біріктіріп, осылай тазалық күнге бүгін сенбілікке шығып отырмыз. Енді ол өте дұрыс нәрсе, өйткені енді тазалықты сақтау керек. Өз-өзімізді жинамасақ, ол бәрі лас болып кетеді. Біз ұжымында да өзіміз әрқайын сенбілік өткіземіз. Осылай жинаймыз бәрі территорияны. Ең біріншіден енді Семей халқы өз артынан демалысқа шыққанда соның бәрін жинастырып отырса, ондай болмаушы еді. Сондықтан осы Семей халқын шақырам, өз арттарыңыздың жинап отырыңыз. Және де осындай субботникқа, сенбілікке мекеме жағынан болсын, жұмысшы жағынан болсын қатыса беріңіз. Енді айтарым не бар? Осындай енді өткізіп отырған сенбіліктер өте дұрыс нәрсе. Осылай бәрі мекемені, бәрі қалатын тұрғындарын осындай сенбілікке шақырғым келеді. Бүгінгі шара World Cleanup Day Семей қаласында қарқынды өтуде. Табиғатты қорғау бәріміздің парызымыз. Осы шараларды дәстүрге айналдырсақ, қаламыздың өркендеуіне қол ұшымызды созамыз. Әр сенбі қала тұрғындарын сенбілікке шақырамын. Бізде әр сенбілік өтеді қала бойынша. Табиғатты қолдайық. Бүгінгі акция жол бойын тазарту ғана емес, қоғамның экологиялық ой санасын оятқан маңызды қадам болды. Табиғатқа жанашырлық бір күндік науқан емес, күнделікті өмір салтына айналуы тиіс құндылық. Әр азаматтың кішкентай әрекеті болашаққа қалдыратын үлкен аманаты. Дария Аманова, Андрей Асадшы, Марат Сағынбаев, ТВ-6 телеарнасы.